Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп Қадыр Мырзалы атамыз айтқандай, домбыраның қадір-қасиетін бүгінде тек қана қазақ халқы емес, әлем халықтары түсініп жатыр. Әлемде қаншама майталмандар бар, домбырада ойнап жатқан күйшілер бар. Жақында ғана жаңалықтардан, әлеуметтік желілерден көріп жатырмыз. Жапондықтардың да домбыраға аса қатты назар аударып жатқаны өте қатты қуантады. Енді біз мектептің мұғалімі ретінде, ұстаз ретінде балаларды ең бастысы мықты күйші, мықты композитор болмаса да, ең бастысы осы домбыраның қасиетін білетін жақсы тыңдарман етіп тәрбиелеу деп ойлаймын өзім ұстаз ретінде. Домбыра баланы ең біріншіден өз ұлтын, мәдениетін, тарихын, әдет-ғұрпын, салт-дәстүрін сыйлап, өте жоғары бағалауға тәрбиелейді. Екіншіден домбыра баланың мына сол жақ қол болсын, оң жақ қолдың екі түрлі жұмыс жасауы, бұл баланың ми қабаттарындағы бөліктерінің екі жақты жұмыс жасауында дамытады екен. Үшіншіден ең негізгісі өте жоғары рухты мәдениеттілікке тәрбиелейді.